Елордада көпқабатты кешен тұрғындары кәріз жүйесін орнатуда жіберілген кемшіліктерге шағымданды. Нысан 2 жыл бұрын пайдалануға берілген. Алайда үйді сатып алушылардың сөзінше содан бері коммуникацияның кем-кетігімен күресіп әлек. Құбырдан шығатын қолқаны қабатын иіс тұрғындарды әбден мезі қылған. Толығырақ тілші баяндайды. Отан тұрғыны кешенде 200-ден аса отбасы тұрады. Тұрғындардың айтуынша пәтерлерде желдеткіш жүйесі орнатылмаған. Сонымен қатар уақытша салынған кәріз құбыры да жиі толып, жағымсыз иісі халықты әбігерге салады екен. Единственный насос. Біздің кәріз жүйеміз самғау тұрғын үй кешеніне бағытталған. Сәйкесінше сорғыларда сонда орнатылған. Ал ол жақта кәріз жүйесі толған кезде сорғыларда істен шығады. Сосын барлық жаман сулар сыртқа ағады. Онымен қоса қасында мектеп орналасқан. Сасық су ол жаққа да жайылады. Тұрғындар сотқа да шағымданған. Үйді пайдалануға беру актісінің жарамсыз екенін дәлелдегілері келеді. Коммуналдық қызмет ақысын не себепті төлейтіндерін түсінбейді ал. Ал заңгер Мадат Нұрымовтың сөзінше, үйді салу кезінде ғана пайдаланатын уақытша коммуникация жүргізілген. Канализационная система работает по временной схеме. Астана су арнасы техникалық жағдайдың уақытша екендігін тікелей көрсетеді, яғни қазіргі техникалық жағдай үйді салу кезінде ғана пайдалану керек. Сонымен қатар сыртқы желілердің салынбағаны және балансқа ауыспағанын айтады. Сәйкесінше мемлекеттік органдар бұл үйді пайдалануға бермеуі тиіс еді. Ал Астана су арнасындағылар аталған тұрғын үйдің кәріз желілері баланстарында жоқтығын растап отыр. Қалдықтар уақытша орнатылған құбырлар арқылы қалалық кәріз жүйесіне құйылатындықтан қызмет үшін тұрғындардан ақы алатындарын айтады. Канализационные сети работают по временной схеме. Кәріз желілері уақытша жұмыс істейді. Ол жерге уақытша кәріз станциясы салынған. Ағынды сулар қалалық желілерге кетеді. Бұл тұрғын үйде қазіргі уақытта шығыс желілері жұмыс істемейді. Үйді салған мердігер компания басшылығы да өздерінің кінәлері жоқтығын айтып ақталды. Бұл аумақта ғимараттар енді бой көтеріп жатқандықтан орталық кәріз жүйесі жүргізілмеген. Сол себепті әкімдіктің келісімімен уақытша қосымша сорғы станциясын орнатқан. Халық осы мәселелерді толық шешіп алмай, әкімдік пен мердігер компания не себепті үйді пайдалануға бере салғандарын түсінбей отыр. Енді мәселенің қалай шешілетіні соттың шешіміне байланысты болмақ. Қалам қасын Санбай, Нұрлан Өтеген, Ринат Өтеев, Алматы телеарнасы, Нұр-Султан.